Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, премьер-министр Асқар Мамин мен парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаеваны қабылдады. Кездесуде үкімет басшысы президентке еліміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы жайлы есеп беріп, шетелдік инвестициялар тарту, мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларын іске асыру және өңірлерді дамыту жөнінде қолға алынған шараларды баяндады. Бұдан бөлек биылға арналған республикалық бюджетті нақтылау жобасы жайында ақпарат берді. Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министрге қазан айының ортасында өтетін экономикалық даму мәселелеріне арналған үкіметтің кеңейтілген отырысына дайындық жұмыстарын бастауды тапсырды. Ал Дариға Назарбаева сенат атқарып жатқан ауқымды жұмыстарға тоқталып, президентке заң шығару ісіндегі жоспарларды баяндады. Мемлекет басшысы жолдаудың негізгі бағыттарын сапалы заңнамамен қамтамасыз етудің маңыздылығын атады. Ертең, яғни 1 қазанда Армения астанасы Ереванда жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің кезекті отырысы өтеді. Оған одаққа мүше мемлекеттердің басшылары түгел қатысады деп жоспарланып отыр. Арасында әрине мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та бар. Ереван ертеңге әзірлік жүргізіп жатқанда сарапшылар жай отырмай саммиттің салмағын сарапқа салды. Сонымен жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің кезекті отырысынан не күтеміз? Ереваннан Гүлжан Марқабаева сөз алады. Еуразиялық экономикалық одаққа Армения сәл кейін келіп қосылды, бірақ бұл елдің еуразиялық бірлестікке деген енжарлығын аңғартпаса керек. Экономикалық одаққа ресми Ереван 1 жыл төрағалық етті, және ол жемісті өтуге әбден болады. Сарапшылар ертеңгі Ереван саммиті маңызы мен құрамы жағынан одақ үшін тарихи оқиға болады деп бағалап отыр. Себебі бұл кеңеске бірлестіктегі бестіктің басшыларынан бөлек Иран президенті Хасан Рухани мен Сингапурдың премьер-министрі Ли Сян Лун қатыспақ. Ал ертеңгі саммиттің басты құжаты еуразиялық экономика одақ пен Сингапур арасында қол қойылатын еркін сауда аймағы туралы келісім болмақ. Сарапшылар егер бұл келісімге қол жеткізілсе, экономикалық одақ үшін оң әсері болатынын айтып жатыр. Ол белгілі де, себебі Сингапур әлемдегі аса ірі қаржылық хаб қана емес, инвестициялық портфелі бай елдердің бірі. Экономикалық кереметі бәріне аян, Сингапурмен серіктестік тауар, қызмет және инвестиция секілді экономикалық тетіктердің төңірегінде жүргізілетін болады. Важность подписания соглашения с Сингапуром. Бізге бұл құжат қажет, бірақ бұл бізге ғана емес, Сингапур үшін де керек келісім, себебі оларға нарық керек. Ал Еуразиялық экономикалық одақ бұл 200 миллион тұтынушысы бар алып нарық. Сингапур секілді жоғары технологиясы дамыған мемлекетте Еуразиялық кеңістік нарығына ену үлкен экономикалық мүмкіндік, себебі нарық бос, әзірге бәсеке болар ешкім жоқ. Жалпы еуразиялық экономикалық одақты мүмкіндігін өкінішке қарай ешкім барынша бағылап отырған жоқ әлі. Саясаттанушы Вигена Капиан бұл шешім еуразиялық экономикалық одақ үшін де үлкен сынақ екенін айтады. Себебі Сингапур АСЕАН секілді алып бірлестікке мүше, демек 600 миллионға жуық халқы бар оңтүстік шығыс Азия елдері қауымдастығының қақпасы бестік бірлестік үшін айқара ашылмақ. Общество тоже должно хотеть изменения. Кез келген экономикалық кереметтер үшін тек мемлекет басшысының саяси ерік жігері жеткіліксіз. Мұндай қадамды қоғаммен бірлесіп жасау қажет. Тұтас қоғам өзгерісті қаласа, экономикалық реформалар әлде қайда тиімді болатын еді. Ол үшін біз жылдар бойғы жайлы әрі қалыпты ортадан бас тартуымыз қажет деп ойлаймын. Сонымен ертең Ереванда бес елдің басшысы бір үстелге жайғасып, экономикалық одақ кеңістігіндегі кедергілерді талқылап, кейбірі бойынша келісімге келеді. Жоғары еуразиялық экономикалық кеңестің отырысына қатысу үшін бүгін Ереванға Қасым-Жомарт Тоқаев ұшып келеді. Саммиттің аясында мемлекет басшысы бірқатар екіжақты кездесулер өткізеді деп жоспарланған. Кеңеске келген мемлекет басшылары әуелі шағын, сосын кең құрамда кездеседі. Кеңес отырысының қорытындысы бойынша 15 шақты құжатқа қол қойылмақ. Оның ішінде бірыңғай қаржылық нарық құру туралы тұжырымдама, экономикалық одақтың бюджеті туралы құжаттар бар. Бұл жайында енді ертең. Ереваннан Гүлжан Марқабаева, Әлібек Әлиев және Дулат Ентебеков, хабар 24. Этностық бақ интернет алаңын жан-жақты пайдаланып, заманауи медиа нарық талаптарына сай болу керек. Қазақстан халқы ассамблеясының мәжілістегі депутаттық тобының отырысында этностық бақтың жұмысын дамыту және қолдау мәселелері талқыланды. Жиында оларға Қазақстан халқы ассамблеясының порталымен ақпарат алмасып, бірлесе қызмет ету ұсынылды. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің комитет төрайымы Ләззат Сүйіндіктің айтуынша, кей этностық бақтың әлеуметтік желідегі парақшаларда жоқ. Сондықтан ынтымақтастық арқылы аудитория ауқымын кеңейту көзделген. Айта кетейік, бүгінде елімізде 12 тілде ақпарат тарататын 22 этностық бақ тіркелген. Жаңа арна ашу жөнінде де айтып жатыр.
Мен мысалы өз басым журналист ретінде, бұрын ұсталан басшылығын болған адам ретінде, мына прагматизм заманында арнаулы, достыққа арналған, таңертеңнен кешке дейін бір тақырыпқа арналған арна ашудың ешқандай қажеттігі жоқ деп санаймын. Оның орнына дәстүрлі арналар, дәстүрлі бұқаралық ақпарат құралдарында осы контентті күшейту керек. Елімізде соңғы екі айда дүниеге келген нәрестелерге туберкулезге қарсы екпе салынбай жатыр. Вакцинаның бұл түрін өндірген мемлекет екпені түгелдей кері қайтарып алған. Жапонияның фармацевтикалық компаниясы қазір дәрі құйылған құтыға оның пластикалық қақпағының сынығы қалай түсіп кеткендігін тексеруде. Енді біздің үкімет вакцина сатып алу үшін өзге мемлекетпен келіссөз жүргізуге мәжбүр. Ал емдеу мекемелері сақтық үшін жаңа туған сәбилердің тума туыс ет жақындарын түгелдей флюорографиялық тексеруден өткізуге кіріскен. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан баяндайды. Облыста қазір флюорографиялық тексеруден өту ең негізгі мәселе болып тұр. Әсіресе соңғы 2-3 айда енді сәбилі болған отбасыларға бұл міндет. Солардың бірі өскемендік Анастасия Летова. Босанған соң бір құшақ құжат жинаған күйеуі мен екі қызының рентген түсірілімінің қорытынды сараптамасын перзентханаға әкелген. Бастапқыда өзіміз аңтарылып не істерімізді білмей қалдық. Одан соң әрине түсіністікпен қарап, күйеуім, балаларым флюорографияға түсті. Анықтаманың бәрін алып дайындап қойдық. Барлық ауруханадан қажетті сараптаманы жинадық. Медициналық құжаттарсыз нәрестені перзентханадан шығармайды. Ол бұйрықты облыстық денсаулық сақтау басқармасы шығарған. Дәрігерлер тек осылай ғана жас нәрестені жұқпалы аурудан мейлінше қорғауға тырысып жатыр. Сейчас по приказу у нас қазір бұйрық бойынша қажетті құжаттарды ғана талап етеміз. Өйткені екпе салынбаған жас нәресте кез келген уақытта ауру жұқтырып алуы мүмкін. Дегенмен бұйрықта көрсетілген медициналық анықтамаларды жас нәрестенің барлық туыс туған жинауда өзіндік қиындықтары бар. Күйеуім рентгеннен өтті. Өйткені балаға жақын адам. Әкем де рентгенге түсті. Бірақ барлық туыстар не үшін өтеді? Балаға вакцина егілгенше басқа адамдарды жақындатпауға тырысамыз. Дәрігерлер жаңа босанған аналарға адам көп шоғырланатын жерге бармауға кеңес беріп отыр. Тіпті өте қажет болмаса ауруханаға да. Денсаулық сақтау министрлігі вакцинаның жаңа легін сатып алғанша осындай қатаң ережені ұстануға тура келеді. Бірақ кейбір жағдайы бар ата-аналар қажетті вакцинаны өздері сатып алып нәрестеге салдыру ұсыныстары болған. Бірақ дәрігерлер оны құптап отырған жоқ. Самим закупать вакцину не обязательно и не нужно. Ата-аналар вакцина өздері сатып алып нәрестеге салдырудың қажеті жоқ. Өйткені оны бір елкі дистрибьюторлық компания бір мемлекеттен бір жолда бір сериямен сатып алады. Соған сәйкес талапқа сай арнайы сертификат береді. Ол бүкіл Қазақстанның аумағында вакцина егудің күнтізбелік ережесі бойынша жарамды болады. Денсаулық сақтау министрлігі қазір Индия елінің фармацевтикалық компаниясымен келіссөз жүргізіп жатыр. Әлемде 170 мемлекет осы елдің өнімін сатып алады. Бірақ жаңа вакцина алу үшін 2-3 ай уақыт кетеді. Сондықтан осы аралықта нәрестелер туберкулез ауруын жұқтырып алама деп ата-аналар вакцинаны тездетіп әкелуді сұрап отыр. Шығыс Қазақстан Олжас Керейхан Аслан Төлеп, хабар 24. Жаңаөзенде 4 жастағы бала мен оның әпкесінің көзін кварцшамен күйдірген мейірбике және санитар қызметтерінен кетті. Ал олардың жұмысын бақылаусыз қалдырған аға мейірбике мен бөлімше меңгерушісі сөгіс жарияланды. Ақ халаттылардың өрескел қателігінен соң облыстық басқармада шұғыл өткен жиынның қорытындысы осы. Зардап шеккен науқастар қазір емдік шараларды үйінен алып жатыр. Баланың анасы жақындарының жағдайы жуық арада түзелмесе медицина қызметкерлерін сотқа беруге бел буып отыр. Даулы оқиға 26 қыркүйек күні Жаңаөзендегі жұқпалы аурулар ауруханасында орын алды. Кварц шамдарды қосып, палата ішін залалсандырмақ болған мейірбикелер кереуетте жатқан әйел мен баланы естен шығарған. Яғни олардың бұл жерде қалуға болмайтын туралы ескерту жасамаған. Арада аз уақыт өтпей, 4 жастағы сәби мен әпкесінің көзі қызарып, кейін домбығып ісіп кетеді. Баласының кірпігін аша алмай жатқан сәтін анасы смартфонға түсіріп, әлеуметтік желіге жүктейді. Міне бала міне көзін ашпайды, ішік ашпайды көзін. Осы екі медсестра қосқан, еші өздері қоспаған. Өздері қоспаған, санитаркеге айтқан. Санитарка 45 минут қойған, 45 минут міне. Міне арызын жазып отыр. Медсестра болып не істеп жүр екеуі? Қолдарынан келмей ме жұмыстан шықсын? Менің баламның көзін күйдірді, ертең басқа балдардың да осылай күйдіреді.
Көз жанарынан айырыла жаздаған сәбидің анасы журналистермен кездесуді қаламады. Айтуынша, емдік шаралардың тек үйде жасалуын дәрігерлерден талап еткен. Жуық арада баласы мен сіңілісінің жағдайы түзелмесе, қалалық сотқа арыз жазбақшы. Денсаулық сақтау басқармасындағылар болса, бұл істі шұғыл жиында қаралып, кінәлі тұлғалардың жауапқа тартылғанын мәлімдеді. По итогам данного разбора Директің мән-жайы анықталған соң сәби жатқан бөлімшенің меңгерушісі мен аға мейірбекесіне сөгіс берілді. Ал қызметіне жауапсыз қараған мейірбеке мен санитардың өз еркімен жұмыстан шығу туралы арызы қанағаттандырылды. Мұндай жағдайдың қайталанбауын қадағалау жөнінде облыстың барлық емдеу мекемелерінің басшыларына ескерту берілді. Әзірге белгілісі кварц шамнан көзі күйген жангөзендік бала мен әпкесін окулист дәрігер тексерген. Шу шыққан аурухананың басшылығы емделушілердің жай күйін бақылауда ұстап отыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Емдом дегеннен шығады, еліміздің барлық дерлік аймағында дәрігер тапшы. Он емес, жүз емес, мыңдаға маман жетіспейді. Емдеу мекемесінің қайсына бас сұқсаңызда ұзын сонар кезек қажыған халықты көресіз. Жағдай қашан түзеледі? Тілшіміз жауап іздеді. Бүгінде Батыс Қазақстан облысына 389 маман керек. Әсіресе акушер-гинекологтарға, хирург пен кардиологтарға, анестезиолог-реаниматологтарға қажеттілік айқын аңғарылады. Ал биылдан бастап ауылға барған әр дәрігерге 1 миллион теңге бөлінбек. Өзге де қолдау шаралар қолға алынған. Тағы бір өзекті мәселе емдеу мекемелерінің материалдық техникалық базасын жақсарту. Мәселен, 3000-дай тұрғыны бар тарихи мекен Хан Орда ауылында көлік мәселесі өткір тұр. Тұрғындар осыған облыс басшылығы назар аударса дейді. Медициналық көлігіміз өте нашар. Бәлен жылғы ескі, тіпті оның жүрумен жүрмеуі көп болар. Біздің ауылдан қашық 60-70 шақырым пункттері бар, елді малшылар. Олар ауырып қалып атса, оларға барып алып келіп, жәрдем медициналық көмек көрсету өте қиын. Жедел жаңа машина берсе деген тілек бар. Алматы облысында медицина саласының мамандары қажет. Осы күзге дейін өңірге денсаулық сақтау мекемелерінде 400-ден астам дәрігер керек болған. Бос жұмыс орындарын толтыру мақсатында биыл 200-ден аса жас маманды тарту көзделіп отыр. Осы мақсатта жоғары оқу орындарымен келісімшарт жасалып, түлектердің біраз аймақтарға келіп қызметіне кіріскен. Дегенмен бұл кадр мәселесін толықтай шешпейді. Өйткені емханаларда зейнет жасына келсе де еңбек етіп жүрген мамандар бар. Алматы облысында 2 миллионнан аса халық бар. Оларға қызмет көрсететін мамандардың 11% зейнет жасындағы және зейнет жасына жетіп қалған дәрігерлер. Сондықтан кадр мәселесіне қатысты сан өзгеріп отыру мүмкін. Бірақ биыл жас мамандарды көптеп шақыртып, мәселені біршама жақсартамыз деп отырмыз. Ақмола облысында да 400-ге жуық дәрігер жетіспейді. Мұнда негізінен хирург, балалар дәрігері, психиатрлар мен акушер-гинекологтар тапшы. Жақында аймаққа 54 жас маман келген. Олардың барлығы баспанамен қамтамасыз етіледі дейді сала мамандары. Ал баспана ала алмаған дәрігердің пәтерақысының жартысын медицина мекемесі төлеп береді. Себебі биыл өңірде дәрігерлерге небәрі 58 пәтер ғана беру қарастырылған. Маман тұрақтамаған соң жергілікті билік балаларды өздері оқытып алуды жөн санап отыр. Былтырғы 50 грант, биыл 2019-20 жылдарға да тағы да 50 грантқа бөлінді, сонымен 100 бакалавриат биылғы жылы оқып жатыр. Және акимант есебінен 35 резидентті оқытуға ақша биыл бөлінді. Оның барлығы осы резиденттерге біз ақша бөліп жатырмыз, ол кісілер оқиды, оқығаннан кейін біздің өңірге келіп өз қызметтерін арқатай жалғастыру керек. Айта кетейік, жергілікті бюджеттің есебінен білім алған студенттер оқу бітірген соң сол аймақта кемінде 3 жыл жұмыс істеуге міндеттеледі. Олай болмаған жағдайда оқуға кеткен шығындарды өтеуі тиіс. Айта кетейік, жалпы бүгінде еліміздің денсаулық сақтау саласында 200,000-нан астам медицина қызметкері еңбек етеді. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Дамир Берікұлы, Хабар 24. Осы сәтте бізбен денсаулық сақтау министрлігі ғылым және адами ресурстар департаментінің бас сарапшысы Жанар Ешбекқызы тікелей байланысқа шықты. Армысыз, енді бізде дәрігер тапшы деп жатырмыз ғой. Әсіресе емдік саланың нақты бір бағытын меңгерген маман жетіспейді. Хирург, акушер, гинеколог болсын тағысын тағы. Бұл бұрыннан бар мәселе негізі, оны білесіз. Неге жағдай оңалмай тұр? Бұл қазіргі кезде өте маңызды мәселенің бірі болып табылады. Денсаулық сақтау министрлігі бұл шара бойынша жыл сайын мемлекеттік қаражат есебінен білім беру гранттарын бөлеміз. Мысалы, биылдың өзінде жоғары медициналық білім алу үшін 2700 грант бөлінді, резидентурада оқу үшін 1500 грант бөлінген. И бұл орындарға барлық студенттер қабылданды. Неге дәрігерлер жетіспейді? Өйткені бұл уақытқа дейін дәрігерлерді
қамтамасыз ету негізінен жергілікті атқарушы органдардың құзыретіне жататын мәселе болып табылады. Бұл уақытқа дейін барлық бітірушілерді жергілікті атқарушы органдар университеттерден өздерінің региондарына, өңірлеріне жұмысқа шақырып отырды. Сондықтан бізде дәрігерлер тапшылығы бір себебі осы болып табылады. Және де түлектер регионға, өңірлерге жұмысқа келгенде оларға әлеуметтік көмек жеткілікті мөлшерде көрсетілмегендіктен ол өңірлерде қалу жұмысты әрі қарай жалғастыру қалмай, олар Астана, Нұр-Сұлтан қалаларына, Алматы қалаларына қайтадан жұмыстарын ауыстырып жатқан себеп болып табылады. Жанар, түсінікті. Енді осы жастарды, жаңа ғана жоғары оқуын бітірген мамандарды, жас кадрлерді өңірлерге жіберу үшін қандай бір ынталандыру тетіктер қолға алынды? Осы мәселені қалай шешіп жатсыздар? Иә, бұл мәселені шешу үшін биыл 2019 жылдан бастап біздің министрдің төрағалығымен республикалық жұмысқа орналастыру комиссиясы министрлік деңгейінде құрылып, барлық бітірушілерді министрлік деңгейінде комиссияның шешімі бойынша жұмысқа жолданды. Олардың қолдарына жолдама берілді. Және сол жолданған дәрігерлерге келген кезде әлеуметтік көмек, тұрғын үймен қамтамасыз ету бойынша іс-шаралар министрліктің қатаң бақылауында қазір тұр бұл мәселе. Бұл уақытқа дейін өңірлерге жас мамандардың келуі мұндай көп болмаған. Өйткені әлеуметтік көмек 50%-на ғана көрсетіліп отырған. Ауылдық жерге келген кез келген жас маманға дипломмен ауылға бағдарламасы шеңберінде бірінші көтерме жәрдемақы берілу керек, және үй алу үшін несие берілу керек. Ал бұл шаралар жергілікті атқарушы органдар тарапынан жеткілікті деңгейде жүзеге асырылмағандықтан біздің дәрігерлер жетіспей жатқаны бір себеп осы. Ал қазіргі кезде біз өзіміз бұл бақылауды қолға алғандықтан бұл мәселе шешімін табылады, оң шешімі, оң нәтижесін береді деген ойдамын. Өйткені дәрігерлер тапшылығы тек қана жас мамандардың өңірлерге жұмысқа орналастыру арқылы шешуге болады қазіргі таңда. Қай өңірлерде маман тапшы? Сіздерді қандай да бір статистика карташы салған болсын? Иә, қазіргі кезде бізде Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарында дәрігерлер тапшылығы және Маңғыстау облысында дәрігер тапшылығы өте жоғары болып табылады. Қандай мамандықтар нақты? Негізгі мамандықтар хирургтар, акушер-гинекологтар, анестезиолог-реаниматологтар өте тапшы болып табылады қазіргі кезде. Бірақ бізде бітіруші түлектер бұл мамандықтар бойынша өте көп гранттар бөлінгендіктен жеткілікті мөлшерде дәрігерлер бөлініп бітіріп жатыр жоғарғы оқу орындарын. Сондықтан қайдан тоды енді? Сұрақ 2-3 жылдың шеңберінде шешімін табады деп ойлаймын. Түсінікті. Жас мамандар даярлау үстінде қазір қандай жаңашылдықтар бар? Қазіргі кезде жас маманды даярлау үшін бірінші мәселе бұл бізде интернатурада, резидентурада оқып жатқан дәрігерлерді оқуға түскеннен бастап өңірлерге практикадан, тәжірибеден өту үшін өңірлерге әр облыстық больницаларға, аудандық ауруханаларға жолданып жатыр. Сол бойынша біздің жоғарғы оқу орындары, медициналық жоғарғы оқу орындары өз шараларын атқарып жатыр. Қазіргі кездің өзінде Алматы облысына Асфендияров атындағы университетінің интернатурада білім алушы студенттері мен резидентура тыңдаушылары өңірде практикадан өтуге жолданған. Бұл механизмнің өзі өңірлердегі кадр жетіспеушілігін шешуге оң шешім ықпал етеді деп ойлаймын. Өйткені мысалы райондық ауруханаларда хирург, акушер жетіспейді, ал біз резидентурада, интернатураны, хирургия, акушерство бойынша бітірген мамандарды резидентурада дальше жоғары білімде білім береміз. Сондықтан оларды райондарға жібереміз. Түсініктен соңғы сұрағымыз, республика бойынша нақты қанша маман жетпейді? Осындай есеп бар ма сіздерде? Қазіргі кезде 2800 дәрігерлік маман жетіспейді. Бұл бізде бос вакансиялар болып есептеледі.
Түсінікті, рахмет. Біздің сауалдарымызға тікелей эфирде жауап берген ғылым және адами ресурстар департаментінің бас сарапшысы Жанар Елшібекқызы. Хабарымызды жалғастырамыз. Дәрігер тапшылығын жоюға атсалысып жүрген ат төбелінде ғана білім ордалары болса, соның бірі Қарағанды мемлекеттік медициналық университеті. Мұнда маман болғанда да әмбебап кадрлар даярланады. Ол үшін арнайы 6 мектеп ашылған. Оларда болашақ дәрігерлер медицина мен IT технология мамандығын қоса меңгеріп шығады. Әріптесім Айнұр Әбдиева тарқатып айтсын. Жалпы медицина, қоғамдық денсаулық, фармация, медбикелік іс, биология зерттеу жұмысымен ғылыми мамандарды дайындайтын мектеп өз жұмысына осы жыл кірісті. Болашақ дәрігерлер заман талабына сай оқу процесін толық цифрлық жүйемен жүргізеді. Ол үшін медициналық университет аймақтағы политехникалық жоғары оқу орнымен келісім шартқа отырған. Медицина саласы мен IT технологияны қатар меңгеріп шыққан түлек 2 диплом алатын болады. Они могут поступить там. Екі саланы толық меңгеріп шықса, маман әмбебап болады. Заман талабына сай медицина саласы да цифрлық жүйеге ауысып жатыр. Сондықтан ол жүйемен жұмыс істеу үшін болашақ дәрігер түрлі бағдарламаларды білуі қажет. Мысалы, бір аурудың түріне ем табу үшін алдыменен зерттеулерді виртуалды түрде дайындап, содан кейін оны науқасқа қолданады. Алдағы уақыттарда биомедицина мамандығы ашылмақ. Мұның ішіне фундаменталды ғылым мен цифрлық зерттеу кіреді. Сонымен қатар қазір студенттер электронды құжат айналымында жіті меңгеріп жатыр. Бұл жаңашылдық елімізде іске қосылған міндетті медициналық сақтандыру бойынша болашақ дәрігерлердің халықпен жұмыс істеу барысына қажет. Настоящий момент реализуется 29 образований. Резидентура мектебінде қазір 29 білім беру бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Барлық бағдарламалар тәжірибеге бағытталған. Яғни білім беру жүйесінің 10% ғана теория болса, 75% тәжірибе жүзінде жүргізіледі. Болашақ мамандар бірінші курстан бастап тәжірибені облыстық ауруханаларда, орталықтарда өтеді. Айта кету керек, медициналық университет елімізге сапалы медициналық қызмет көрсете алатын кадрларды дайындау жолында барлық мүмкіндікті жасауда. Аймақтарда әлі де болса отбасылық дәрігер, анестезиолог-реаниматолог және педиатрлар тапшылығы байқалады. Сондықтан биыл диплом алып шыққан түлектердің 80% шағын қалалар мен аудандық орталықтарға жолданды. Айнұр Әбдиева, Сайлау Илков, Қарағанды, Хабар 24. Осы медицина саласындағы жаңалықтар мен жаңашылдықтар бүгінгі өзекті бағдарламасында да кеңінен баяндалады. Дәл қазір көрейік. Қазақстанда ми ісігін радио сәулелермен отасыз емдеу әдісі қолға алынбақ және халық мұндай технологиялармен тегін емделетін болады. Ұлттық нейрохирургия орталығының басшысы Серік Ақшолақовтың айтуынша жаңа аппараттың атауы гамма найф, яғни гамма пышақ. Оның көмегімен мидағы кішігірім ісіктерді отасыз жоюға болады. Науқас адам химияға да жүгінбейді. Бүгін осы тақырыпта қаузаймыз. Ассалаумы ғалекум, эфирде өзектінің кезекті саны. Томотерапия. Бұл аппарат 10 жыл бұрын пайда болған. Алғаш рет Америкада қолданылды. Бүгінгі күні әлемде 120-ға жуық осындай қондырғы бар. Оның басым бөлігі ақшта. Нұрсұлтанда мұндай аппараттың екеуі бар және олар ең соңғы озық үлгісі болып саналады. Өткен жылы мұндай 12 машина шыққан болатын. Біз соның екеуін сатып алдық. Біріншіден, ол жаңа технология. Екіншіден, өте қымбат тұрады. Алғашқы машиналар 11-13 миллион доллар аралығында тұрды. Біздің машиналар 5 миллионнан сәл асады. Яғни біз 11 миллион долларға 2 машина сатып алдық. Өте ақылды технология. Себебі бір аппарат киберпышақ, гамма пышақ, компьютерлік томограф және сызықтық жылдамдық сынды бірнеше қызметті атқара алады. Мидың қатерлі ісігін бастап қатерлі ісіктің басқа түрлерін де емдеуге болады. Ең бастысы, томотерапия обырдың кез келген түрін 100% емдеуге болатынына кепілдік береді. Тек ауру асқынған 4-ші кезең кезінде емдеуге көп уақыт кетуі мүмкін. Медицина мамандарының сөзінше аппарат кішкентай ісіктен бастап, үлкендігі 15-20 сантиметр болатын үлкен ісіктерге әсер ете алады екен. Бірақ бұл құрылғыны басқаратын адам да жоғары білікті маман болуы тиіс. Сондықтан қазір томотерапия орталығының дәрігерлері Үндістан мен ақшта аппаратпен жұмыс істеуді үйреніп оқып жатыр.
томотерапия деген не? Әлемде сәулелі терапияның көптеген түрлері бар. Олар белгілі бір мөлшерді қатерлісікке әзер ететін рентген сәулесі. Кобальттық, протондық және электронды сәулелер. Бұл сәулелер қатерлісікпен бірге сау жасушаларды зақымдайды. Сол кезде адам қатерлі дерттен емес сәуленің салдарынан өлуі мүмкін. Ал томотерапия ол фотондық сәулеге негізделген емдеу түрі. Фотон белгілі сәуле, бірақ оның жылдамдығы нөлге тең. Яғни ол қалыпты жағдайда мүлдем қозғалмайды. Ең бастысы сау жасушаларды зақымдамайды. Дәл қазір қазақстандықтар жаңа технологиямен емделу үшін шетелге барып жүр. Оған біраз ақша кетеді. Бір адамға шамамен 20-50 мың евро қажет. Ал бізде барлық шаралар мемлекеттік квота бойынша жасалады. Яғни халық үшін тегін. Жақында президент алдында есеп берген ұлттық нейрохирургия орталығының басшысы Серік Ақшолақов елімізге гамма пышақ атты тағы бір жаңа медициналық құрал әкелінетінін айтқан еді. Радиохирургиялық әдіспен емдеу бұл соңғы технологиялардың бірі. Онымен кішігірім ісіктерді, сондай қан тамырының ақауларын сәулемен 20-40 минуттың ішінде емдеп шығуға болады. Ол аппараттың ақшасы төленгеннен кейін келесі жылы бізге жеткізіледі. Қазақстан Орталық Азия бойынша аталған технологияны бірінші болып қолға алмақшы. Осы аппаратураны аламыз дегенімізге бір жылдан асып кетті. Сол себепті жастарды 2-3 жерде дайындап жатырмыз. Алды Ресейде, Венгрия мен Францияда оқып келгендер бар. Ұлттық нейрохирургия орталығының құрылғаннан бергі 10 жылда 20 мыңнан астам операция жасалды. Соның 70% бұрын шетелде ғана жасалатын. Орталықта жыл сайын 4 мыңға жуық адам емделеді. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман. Бүгін Атырау қаласында жолаушылар автобусы апатқа ұшырады. Таңертең 11:30 шамасында Жерұйық ықшамауданынан шыққан 22-ші нөмірлі автобус жүк көлігімен соқтығысып қалған. Әйтеуір адамдар аман. Оқиға кезінде автобус салонында жолаушылар аз болған екен. Соның өзінде 12 адам түрлі дене жарақатын алды. Олардың екеуі ауруханада жатыр. Өкінішке қарай Атырауда көлік жүргізушілер тарапынан жол ережелерін бұзу қалыпты жағдайға айналып барады. 21 қыркүйек күні жеңіл көлік 17 жастағы жасөспірімді мерт қылса, өткен жұма күні 12-ші нөмірлі автобус 4 бірдей жеңіл автокөлікті зақымдап, жол кептелісіне себеп болды. Аталған жол көлік оқиғасына қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Қорытындысымен кінәлі жүргізушіге тиісті шара қолданады. Ал Алматыда таңбалы тас шатқалына бара жатып жол апатына ұшыраған оқушылардың жағдайы орташа. Балалардың барлығы есін біледі, қазір тиісті ем алып жатыр. Бұл туралы дәрігерлер хабарлады. Қазір ауруханада 5 бала жатыр, 4-еуінің миы шайқалып, 1-еуінің бірінші бел омыртқасы сынған. Естеріңізге сала кетейік, ішінде 47 оқушысы бар автобус таңбалы тасқа бара жатып жол шетінен шығып кеткен еді. Көліктің алдынан кенеттен жылқышыға келіп жүргізуші оны айналып өтпек болған көрінеді. Бас мен шайқалуы мен жатқан балдар енді мынау орташа бір 5-7 күннің шамасында үйге шығарамыз деп отырмыз. Анау енді бел аймағының сынығымен сәл көбірек жатады. Құдай қаласа бәрі дұрыс болады деп ойлаймыз. Қыркүйекте қар жауды. Еліміздің бірнеше аймағында кешелі бері ағылпа түсіп табиғат тосы мінез танытып тұр. Мұны көрген Петропавл, Ақмола және елордалықтар аң-таң. Синоптиктер алдағы 2-3 күнде солтүстік және солтүстік батыс өңірдің кей жерлерінде найзағай ойнап жаңбыр жауады деп болжап отыр. Тұман түсуде ықтимал. Бірінші, үшінші қазан күндері бойы республиканың солтүстік, шығыс және орталық аймақтарында кейбірлерінде ауа температурасы 3-8 градус аязға дейін төмендейді. Ал бірінші, екінші қазан күні Қызылорда облысында кейбірлерінде топырақ бетінде 1-3 градусқа дейін үсік сақталады. Ауа температурасы күндіз аздап жылына бастайды. Республикамыздың батыс өңірлерінен басталады. Қазір шағын жарнама, кейін хабарымыз жалғасады.
жаңа табиғаттың тосымыне жайлы айтып қалдық қой. Соң күндері жайсыз ауырайы әлемнің де біраз жұртын қыспақ қалды. Ақыштың Монтана штатында ойда жоқты қар түссе, Үндістан, Емен және Еуропаның бірнеше елінде халықты су тасқына бігерге салды. Ал Индонезияда жойқын зілзала болды. Табиғат апаты көптеген адамның өмірін жалмады, зардап шеккендер де аз емес. Шартарап айдарында әртесім Арайлым Жақсылық қызы тарқатып айтуға дайын. Арайлым, табиғат апаттарынан қанша адам қаза тапты? Бауыржан, апат айтып келмейді демекші, табиғаттың тосын мінезінен әлемнің бірнеше елінде 100-ден астам адам қаза тапты. Рет-ретмен шартарапты айтайын. Ақштың Монтана штаты қалың қар астында қалды. Дүлей дауыл Грей Фолс қаласының үстімен өтіп, адамдарды әуре сарсаңға салды. Штаттың кейбір өңірлеріне түскен қардың қалыңдығы 1 метрге дейін жеткен. Мамандар бұнда жағдай соңғы 85 жылда болмағанын айтады. Қазірде аймақта қар аралас қатты жел тұр. Салдарынан өңірде көлік қозғалысы тежеліп, электр желілері үзілді. Штат губернаторы тұрғындардың қауіпсіздігі үшін өңірде төтенше жағдай режимін жариялады. Шаһардағы мектептер уақытша жұмысын тоқтатты. Жергілікті билік күн жылынып қар ерісе су тасқыны басталу қаупі бар деп дабыл қағып отыр. Су тасқыны демекші, Үндістанда жауын шашын маусымы басылар емес. Тасқын мен лай көшкіні елдің астан кестеңін шығарды. Табиғат апатынан бір аптаның ішінде 130 адам жан тапсырды. Бұл көрсеткіш әлде өсуі мүмкін. Мерт болған 87 адам Утар Прадеш, ал 27 адам Бихар штатының тұрғыны. Елдің солтүстік өңірінде барлық мемлекеттік ғимараттар мен оқу орындар жабық. Темір жол мен әуе қатынасы да тежелді. Су басқан елді мекендердің басым бөлігінде жарық пен ауыз су тапшы. Жуырда жергілікті билік тасқыннан мерт болғандардың отбасыларына қомақты қаражат бөлді. Ал мамандардың болжамы көңіл көншітпей тұр. Сол себепті тұрғындарға алыс сапарға шықпай, үйлерінде отыруға кеңес берілді. Баспаналарымыздың тас талқаны шықты. Енді қайда барып паналаймыз? Қолымызда қолшатырдан басқа түгі жоқ. Далада қалдық. Көріп тұрғандарыңыздай, жағдайымыз өте нашар. Су кетіп жатқан жоқ, көліктеріміз де көрінбей кетті. Ал Ұлыбритания мен Шотландия тұрғындары тасқының зардабын тартуда. Аймаққа бірнеше күн қар аралас жауын жауған. Табиғат апатынан көшеде тұрған көліктер мен ғимараттар топан су астында қалды. Тасқын салдарынан Шотландия көпір опырылып түсті. Мамандар ауа райының күрт өзгеруі Атлант мұхитында ойран салған Лоренса дауылымен байланыстырып отыр. Болжам бойынша долы дауыл Ұлыбритания аралдарына жақындап келеді. Сол себепті аймақта қауіптіліктің сары деңгейі жарияланды. Апаттан зардап шеккендер жайлы ақпарат түскен жоқ. Емендегі босқындар лагерде тасқынның зардабын шегуде, онсызда жетіспей жүрген босқындардың жағдайы одан бетер нашарлады. Қазір аймақта азық-түлікпен, дәрі-дәрмекпен ауыз су тапшы. Айта кетейік, Еменде 2014 жылы азаматтық соғыс басталғалы баспанасынан айырылғандардың қатары жыл сайын артып барады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, қазір 2 миллионға жуық босқын уақытша лагерлерде. Елде гуманитарлық дағдарыс орын алды. Салдарынан аймақта аурудың түр-түрі тез тарап барады. Азық түлігіміздің барлығы су болды. Күріш, қант, майымыздан айырылдық. Күллі лагер тұрғындары қиналып аш құрсақ жүр. Заттарымыз жарамсыз күйге айналды. 8 балам бар, түнейтін жер таба алмай жатырмын. Сондықтан шатырымның ішін судан тазалап жатырмын. Ал Индонезияда 30 адам зілзала құрбаны болды. Мерт болғандардың ішінде балалар да бар. Жер сілкінісінен тағы 156 адам түрлі жарақат алған. Одан бөлек 25 мыңнан астам тұрғын баспанасы қалды. Аймақта жерасты дүмпуі ғимараттардың тас талқанын шығарған. Қазір 200 мыңға жуық адам уақытша баспанада. Табиғат апатынан зардап шеккен аудандарда қазан айының 9-ына дейін төтенше жағдай режимі жарияланды. Бауыржан, менде бар ақпарат осы. Рахмет, Арайлым. Жалғастырайық. Елімізде нан қымбаттауы мүмкін. Ауыл шаруашылығы министрлігі өкілдері биыл егін бітік шыққанымен көбісі күн райының қолайсыздығынан жарамсыз болып қалды деп отыр. Былтыр диқандар 20 миллион тоннадан артық астық жинаған. Биыл бұл көрсеткіш 17 миллион тоннаға жуық. Бұған Қостанайдағы егіннің күйіп кетуі себеп. Шіліңгір шілдеде тобыл өңіріндегі бидайдың дені жарамсыз болып қалған. Диқандар әр гектардан бар жоғы 3-4 центнерден өнім алды. Бірақ ведомство өкілдері нан бағасын қымбаттатпау үшін қолдан келген шараны жасап жатырмыз деп сендірді. Егін жинау науқаны
жалғасы батыр, әлі 20% жинау керек. Бүгін әлі ертерек, нан қымбаттайды деп айтуға, нанның бағасы пақа тұрақты. Ал енді қымбаттайтын болса да аздап қымбаттар, но бірақ та ол үшін корпорация бүгін бидай сатып алып атыр, соны бағаны ұстап тұрақталу үшін. Сондықтан бұл жерде проблема көріп тұрған жоқпыз, барлығы да дұрыс болуға тиісті. Солтүстік Қазақстан облысында жауын-шашынның кесірінен орақ науқаны тоқтап тұр. Өңірдегі 9 ауданда солай. Салалық басқарма берген мәлімет бойынша бүгінге дейін 3 миллион тоннадай астық жиналған. Орташа түсім гектарынан 15 центнер. Егінді аймақтағы 50 элеватор қабылдап жатыр. Мамандар биылғы бидай ылғалды дейді. Дейхандар қауымы жана жағармаймен толық қамтылған. Енді күн ашылса, қырдағы қарбалас қайта жанданады. 4 аудан жұмыс істеуде: Ақжар, Уалиханова, Тимирязев, Мүсірепов аудандары шамалап жұмыс істеуде. Егер ауа райы жақсы болса, қолайлы болса, 8-10 күнде дәнді бұршақ дақылдарын жинап алу жоспарланды. Арқалықты астық қабылдау кәсіпорындары тапшы. Биыл мұндағы 2 бірдей ірі элеватор банкротқа ұшырап жұмысын тоқтатқан. Осының бәрі өнімді сату мен сақтауға кесірін тигізіп тұр. Шаруалар онсыз да ашыққан астық арзанға кетіп жатыр деп қапалы. Алқаптың жиегінде жатқан бұл Мирный ауылындағы шағын қожалықтың бидайы көлемі 30 тоннадан асатын өнімнің сапасы жақсы, қамырлылығы жоғары дейді шаруа Ерлан Айтпаев. Алайда делдалдар оны 5-ші класқа жатқызып арзанға алғысы келеді. Например, в одном элеваторе говорят. Мысалы, бір элеватор менің бидайымды 4-ші класқа жатқызды, бірақ 5-ші класс ретінде қабылдамақшы. Себебі жеке сақтайтын орын жоқ. Ортақ қоймаға құйса, басқа өніммен араласып сапасын жоғалтатынын айтады. Сондықтан тек сенің бидайыңды 4-ші класспен қабылдау тиімсіз. Өзіміз шығынға батамыз дейді. Астық қабылдаушылар біреуді алдап пайда табудан аулақпыз дейді. Соңғы күндердегі толассыз жаңбырдың кесірінен бидайдың сапасы күрт төмендеген. Әрине ол бір жылдық еңбектері сенгісі де келмейді, бірақ бізде лабораториямыз бәрі ашық, жасыратын түгі жоқ. Келеді, өздері өз көзімен көреді, анализ жасалатқан кезінде де қасында болады. Биыл арқалықта екі астық қабылдайтын орын жұмыс істеп тұр. Олардың жалпы сыйымдылығы 57 мың тонна, ал осы өңірден қазірдің өзінде 138 мың тонна өнім жиналған. Яғни қабылдау орындарының аздығы да шаруалардың астықты тиімді бағаға өткізуіне кесірін тигізіп отыр. Арқалық қаласында орналасқан жаңағы Торғайск элеваторы және Фурмановск элеваторларда, яғни бидайдың жетіспеушілігі анықталғаннан кейін оларға қылмыстық іс қозғалып, яғни тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни сондықтан олардың бүгін күнге лицензиялары алынып, яғни олардың жұмысы тоқтаулы тұр. Тек сақтауға алған бидайды ғана емес, банктен алған несиесін қайтара алмай берешекке батқан элеваторларға қазір жаңа инвесторлар іздестіріліп жатыр. Бірақ жаңа қожайыны орнығып, кәсіпорындарды іске қосқанша егін орағы аяқталатыны анық. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24. Өскемендегі Ертіс өзеніндегі көпір құрылысының бітетін түрі жоқ. Қаланың екі бөлігін жалғап тұрған ірі нысанды кеңейтіп жөндеу жұмыстары осыдан 5 жыл бұрын басталған. Бастапқыда мемлекеттен 2,5 миллиард теңге бөлініп, 2-3 жыл деген мерзім белгіленген. Кейін жобаға түзетулер енгізілді, сөйтіп қаражат сомасы бірнеше есеге өсті. Алайда жөндеу әлі аяқталған жоқ. Ол аздай көпірді салып жатқан жұмысшылар 6 айға жуық еңбекақы алмаған. Ертістегі көпір 1970 жылы салынған, сол кездегі көлік санына шаққанда ең үлкен нысандардың бірі болған. Ал соңғы 5-10 жылда қаладағы көлік нөпірі ерекше көбейді. Қазір бұл көпірден арлы-берлі күніне бірнеше мың автокөлік өтеді. Әсіресе таңертең кешке мына жерде көліктер кептесінен керуен түзіледі. Сондықтан көпірді кеңейту басталғанда жүргізушілер ерекше қуанған. Бірақ құрылыс бұлайша ұзаққа созылады деп ешкім ойлаған жоқ. Бұл көпірді жөндеу жұмысы басталғаннан бері елдің назары ауып келеді. 2016 жылы қараша айында ескі көпірдің бір бөлігі екіге бөлініп, бір жағы көкке көтеріліп бірнеше күн тұрған. Нысанды бөлшектеу кезінде құрылысшылар қателік жіберген кейін анықталды. Ол кезде жұмыс қарқынды болатын. Қазір бірнеше адам ғана жүр. Бір екі адам кейде жүреді астында, кейде вообще жоқ. Тоқтап тұрғаны білінбей не болды. Таңертең әсіресе кешке жақын пробканың көкесі болады. Не ары өте алмайсың, не бері өте алмай тұрасың. Ақша алып ап бермей отыр ма? Может, біреудер жеп қойды ма жағын ақшасын? Оны құдай біледі. Құрылысшылар қайда, бастықтар қайда, акимат қайда қарап отыр? Мына жүргізушілер өзі қиналып болды.
Бастапқы жобада 6 жолақты болған, кейін 8 жолақ боп кеңейтілген, соған сәйкес көпір құрылысына жалпы 10 миллиард 300 миллион теңге бөлінген. Есесіне соңғы жылдар жұмыс қарқыны бәсеңдеп қалды. Нысанның басында әр жерде қалқиып, бірнеше адам ғана жүр қазір. Жұмысшылар соңғы 6 айда еңбекақы да алмапты. Ақша берсе бітіреміз. Ақша бермесе қалай бітіреміз? Адам болмаса 7 адам. 7 адаммен сенге сыймайсың ғой. 20-30 адам болу керек, самый минимальный. Бұл көпірдің жалпы ұзындығы 320 метр, ал қалада құрылысы бұдан бірнеше жыл кейін басталған нысандар пайдалануға беріліп қойды. Дегенмен Өскемендегі осы көпірге жауап мамандар жұмыс жоспарға сай жүріп жатқанын айтып асықпай отыр. По действующим стандартам срок работы на таких проектах подобных. Қазіргі стандарттарға сәйкес мұндай жобалардағы жұмыс уақыты 40 айға тең. Бұған қысайлары кірмейді, себебі ол кезде жұмыстар ауа райына байланысты атқарылмайды. Бүгін таңда уақыттан асқан жоқпыз, және осы жылдың соңына дейін бұл жоба бойынша барлық жұмыстар аяқталады. 5 жылға жоқ көктемде қарқын алып, сары күзде саябырсып қалатын көпір құрылысы дәл биыл бітеді дегенге халықтың сенгісі жоқ. Өскеменнен Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24. Ертең Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының 3-ші кезеңіне өтінім қабылдау басталады. Жоба биыл жастар жылына тұспа-тұс келіп отыр. Оған 39 жасқа дейінгі Қазақстан азаматтары қатысады. Жоба аясында білімі толысқан үздік мамандар мен еңбегі үлгі боларлық жастар көпшілікке насихатталатын болады. Жобаға қатысу үшін 100 жаңа есім Рух.кз сайтына кіріп сауалнама толтырасыз. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің бастамасымен өткен жылдардағы ең белсенді жеңімпаздардан тұратын бюро 100 командасы қолдап отыр. Олар байқауға ең лайықты үміткерлерді іздестіру үшін Қазақстанның барлық аймақтарын аралап шықпақ. Өтінімдерді қабылдау 1 қазаннан 20 қазанға дейін жалғасады. Жоба нәтижелері биыл желтоқсан айында елбасының қатысуымен өтетін таныстырылымда жарияланады. Алдыңғы 2 жылдың ішінде бұл жобаға ұзын ырғасы 5000-ға жуық адам қатысқан. Үлкен жобаны бастайық деп жатырмыз. Өздеріңіз жақсы білесіздер, осыдан 2 жыл бұрын елбасы рухани жаңғыру атты бағдарламасын қолға алған. Сол жобаның аясында 100 жаңа есім проектісін біз бүгін 3-ші этапын бастайық деп жатырмыз. Бұл проект өз үлкен ықпалын, қоғам дамуының ықпалын тигізіп келе жатыр. Сондықтан да осы жобаны жалғастыруға біз бел будық. Бекзат Саттарханов туралы көркем фильм көрерменге жол тартты. Бүгін Түркістан қаласында Хабар агенттігінің тапсырысымен түсірілген Бекзат толық метражды кинокартинасының тұсауы кесілді. Фильм Сидней олимпиадасының чемпионы марқұм Бекзат Саттархановтың өмірі мен спорттағы жетістігіне арналады. Жаңа туынды жайында әріптесім Жандос Жұмабек баяндасын. Небәр 20 жасында жасындай жарқ етіп, қазақты айдай әлемге танытқан Бекзат Саттархановтың дариға дүниемен қоштасқанына да 20 жылға жуықтады. Осы аралықта Сидней олимпиадасының чемпионы жайында талай кітаптар жазылып, деректі фильмдер түсірілгенімен бұл жолғы фильмнің жөні бөлек, жосы ерек. Олай дейтініміз, толық метражды кино картинада Бекзаттың болмысы толық ашылған. Төл туынды көрерменді шынайылығымен баурап алды. Кино ешқандай боямасыз, ешқандай жасандылықсыз. Басты рөлде ойнаған актерларға, жалпы актерлардың шеберлігіне сөзім жоқ. Эмоциямды ұстай алмадым. Өте күшті түсірілген. Үлкен алғысымды білдіремін. Бұл фильмде жалпы екі тағдырды алып өткен. Бірі Бекзат Саттархан үлкен спортқа барып, үлкен жетістікке жеткен. Екіншісі болса, оның жаңағы танысы, досы дұрыс емес жолмен жүріп, үлкен қателіктер жасаған туралы екі тағдырды алып өткен. Осы жалпы осы фильм жастарға үлкен әсер етеді деп ойлаймын. Фильмде Бекзаттың болмысын сомдаған жас актер Самат Әзімқұлов кішкентайынан Бекзаттың өнеріне тәнті болып өскенін айтады. Өзі де кикбокспен шұғылданған. Енді бокс жағынан қиындық тудырған жоқ, бірақ енді осы Түркістан қаласындағы бір түсірілімде жағыма қатты соққы тигізіп алдым. Содан енді білмеймін, мен фильмнің 25-30% сол бір бетін кішкене ісіп кеткен. Сонымен кетті, енді ол да бір жақсылықтың белгісі шығар. Сол кезде қиын кездер, қазір енді еске алып отырсаң қызықты шақтар. Кинокартинаның тұсаукесеріне батырдың ата-анасы арнайы қонақ ретінде шақырылды. Туынды Бекзаттың туыстарының да көңілінен шықты. Өте қуаныштымыз. Себебі бұл халықтың, қазақ елінің аңсап күткен киносы ғой бұл. Қанша жылдан бері сағынтып, аңсатып келген кино. Сондықтан біз тек қана ақ жол тілейміз. Фильмнің сюжеттік желісінде 90-шы жылдардың басында қиын қыстау кезеңге тап келген Бекзаттың балалық шағы суреттеледі. Түркістан қаласындағы теміржолды бойлай орналасқан шағын ауылдың қарапайым тіршілігі бала Бекзаттың көзімен бейнеленеді. Оның арманы, намысқой бітімі әрбір сәтте сыналып отырады. Осы фильм арқылы
біз жастарды жігерлендіргіміз келеді. Олардың санасына үлкен бір рухани байлық бергіміз келеді. Өйткені Бекзаттай тума талант көп елде көп ұлтта жоқ. Бүгінгі көрсетілім ерекше өтті. 3 қазаннан бастап барлық еліміздің кинотеатрларында Бекзат фильмін көруге болады. Түркістанда басталған осы алғашқы тұсаукесер көрсетілім ертең Шымкентте, одан кейін Алматыда жалғасады. Бекзат фильмі алдыға мақсат қойып, үлкен жетістікке жетудің жолын сілтейді. Тек қана спорттаған емес, өмірде де күресе білудің, бәсекеге қабілетті болудың қандай екенін көрсетеді. Жандошмабек, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Хабарымызда сұхбат бағдарламасы түйінде, арнамыздан алыстамаңыз. Құрметті көрермен, ассалому алейкум. Бұл сұхбат бағдарламасының кезекті шығарылымы. Бүгінгі тақырыбымызды біз міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру деп алып отырмыз. Ендеше студия қонағымен таныстырып өтейін. Нұрсұлтан қаласы нөмір 5-ші емхананың бас дәрігері және қателеспесем осы Нұрсұлтан қаласы бойынша міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жөніндегі маман, штаттан тыс маман, 6-шаш Табылдина студиямызға келіп отыр. Қош келдіңіз дейміз, уақыт бөлгеніңізге. Сонымен, 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, қандай өзгеріс күтеді бізді, сол жөнінде айтып өтсек, алғашқы жаңалығымыз сол болсын, алғашқы сұрағымыз. Алғашқы бір жақсы жаңалығы, біздің 20-шы жылдан бастап, біздің міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру басталады жүйесі. Ол енді не деп айтуға болады, медициналық көмек тегін болады ғой. Осы әлеуметтік медициналық көмекпен екеуінің пакеті әртүрлі болады. Мысалы, медициналық қазіргі амбулаториялық көмектеміз, алғашқы медициналық көмекте сол әлеуметтік медициналық көмек арқылы қаражат көбірек бөлінетін болады. Сондықтан ендігі жылға біздің адамдарға көмегіміз, амбулаториялық көмегіміз дұрыс көлемінде көрінет, және тағы оның адамдарға тиімді болады деп ойлаймыз. Және тағы сол әлеуметтік медициналық сақтандырудың енгізу бойынша біздің дәрігерлердің жалақысы үлкейеді деп сенімдеміз. Биылдан бастап уже 30%-ға үлкейін көбейді. Ендігі жылдың басынан 30%-ға үлкейеді. Және тағы инфраструктура дейміз ғой, алғашқы медициналық көмекті ауылда да, фабтарда да көмек көрсетеді. Медбикелер бар, дәрігерлер бар. Соның жетімдігі аздау болғаннан кейін сол инфраструктурасын, медициналық көмектің, амбулаториялық көмектің инфраструктурасын дұрыстайды деп ойлаймыз. Және тағы белгілі осы бүгінгі күні қол жетімі аздау болып тұр. Соны да бүгінгі күнге адамдарға үлкейтуге сол бүгінгі күні әлеуметтік медициналық сақтандырудың жүйесінен ақша көлемі бөлінеді деп санаймыз. Енді үміт сол жаңағы әлеуметтік сақтандыруға құйылатын ақшада болып отыр ғой негізі. Енді қаржыландыру артса, сапада болады деген сөз деген сияқты, жаңа жалақыда асады, артады. Бүгінгі күні медициналық көмектің дәрігерлердің жетіспей оған емес, оның үстінен тағы материалдық құрымдары жетіспейді. Қазіргі көмек, амбулаториялық көмекте өте сондай керемет, высокотехнологичный оборудование дейміз ғой, сондай оборудованияларға қаражат бөлуге мүмкіндік толады. Сондықтан көмек әрине адамдарға дұрыс болады деп сенудеміз. Енді 2020 жылы бұл жүйе толықта енгізіле ме? Әлде мүмкін одан бұрын пилоттық жоба болатын шығар? Биылғы тұрым Қарағанды облысында пилоттық өтіп жатыр. Пилоттық өтіп жатыр. Және тағы жаңа жылдан бастап бізге бір квартал дейміз ғой, сонда уақытта әрине пробна өтіп нетеміз, содан кейін бастауға болады. Бірақ уже Қарағанды облысында бүгінгі күні жүріп жатыр сол пилоттық нәрсе. Енді
Қарағанды облысы бойынша алғашқа қандай да бір нәтижелер айтып өтуге бола ма? Жалпы сол пилоттық айтып өтуге бола ма? Жалпы сол пилоттық жобаның нәтижесі қалай? Ауыз толтырып айтарлықтай. Енді менің түсінуімше, егер келесі жылдан бастап осы жүйе енгізілетін болса, Қарағанды облысына ендеше ол жақсы нәтиже берді деген сөз. Әрине, әрине. Бүгінгі күні ол кісілер енгізіп атқан пилотын бізге қандай проблемалар туып атқан, қандай жетістіктерге жетіп атқан, әрине бізге жеткізіп жатыр. Енді өткеніне басталғанына жуырда ғана болды, сондықтан ары қаратай жаңа жылға дейін сол кісілердің өтуіне қарап барлық жағдайды қарастырамыз деп ойлаймын. Қандай да бір өзгертулер әлі де енгізілуі мүмкін, толықтырылуы мүмкін? Толықтыру да мүмкін. Цифровизация дейміз, цифровизация өте қажетті нәрсе ғой. Әлеуметтік медициналық көмекке сақтандыруды енгізу үшін өте деңгейлі түрде болу керек. Сондықтан сол жағынан қарастырып жатыр. Негізі дайындық бар. Сол кісілермен хабарласудамыз. Енді осы сәтті пайдаланып қалып, мынандай сұрақ қойсам, жалпы тәжірибедегі дәрігерлер бар, олардың жүктемесі қандай қазіргі таңда? Дәрігерлердің, амбулаторияда істейтін дәрігерлердің алдыңғы жылдары 2300-ден астам болатын. Биылғы жылы бір дәрігерге Астана қаласы бойынша бүгінгі күні 1700 адам. Алда келешекте 1500 адам болуға тиісті, оған енді әрине біз жетуіміз керек. Қалай қазір төмендетіп атсыздар сонда осы адамдар санын көрсетпіште? Біздің алғашқы медициналық көмекке былтырдан бастап ақша енгізіліп жатыр. Ол 30 пайыздық жалақы көтерілді, және тағы біздің учаскаларды дәрігерлерді көбейту үшін істеп жатыр. Әрине 100% дәрігерлер укомплектация дейміз ғой, бүгінгі тұрым жоқ болса да учаскалар ашылып, бүгінгі күні жаңа келген дәрігерлерді алып жатырмыз. Сол өте жақсы. Неге десеңіз, дәрігердің пациенттары сондай көп болмаса, ол дәрігерге қол жетім дұрыс болады. Сондықтан пациенттарымыз күнде айтып отыр ғой, сол поликлиникалық көмек көбі адамдар өздері қалтасынан төлеп кетеді, тосып-тосып жетпей жатады дәрігерлерге. Сондықтан ол кісілердің нагрузкасы көп болғаннан кейін, бір дәрігерге көп адам болғаннан кейін сол жеткілікті болмай тұр. Сондықтан қазірдің өзінде біздің дәрігерлер айтуы бойынша жеңілдеу болды жұмыстары. Неге десеңіздер, енді пациенттер көп болса, диспансерлік учетта тұрған адамдар да көп, тегін дәрі беретіндер адамдар да көп, балалар да көп, үйге баратын патронаж жасайтын адамдар да көп, жүкті әйелдер де көп. Сондықтан ол бір участоктың адамдары кішірейсе, азайса сұрамалы, дәрігерге де жеңіл, және тағы адамдарға да сол қол жетімі жақсы болады. Сондықтан бүгінгі күні өте жақсы, біз білеміз ғой, көп жылдан бері сондай қатты нагрузка болғаны дәрігерлердің жетіспеуі. Әрине, бүгінгі күні амбулаториялық көмекке престиж болу керек дәрігерлерге. Олардың жалақысы жақсы болу керек. Бәріне белгілі ғой, жалақысы көп емес екен. Но биылдан бастап, биыл 30%-ға, ендігі жаңа жылдың басында тағы 30%-ға. Негізі біздің министерствоның өзі, біздің министр Бертанов айтып кетті, 500 мыңға дейін дәрігердің жалақысы болу керек. Сол кезде әрине жұмысқа сол дәрігерлер келеді деп ойлаймыз. Бүгінгі күні жұмысы қиын болғаннан кейін кадрлардың дефициті бар. Енді иә, болашақта бұл мәселе шешіледі деген ойдамыз. Жалпы учаскелерге келетін болса, олардың учаскелердің жетіспеушілігі байқала ма бүгінгі таңда? Учаскалардың дәрігері мен медбикелері бүгінгі күні жетіспеуі бар. Әсіресе біз ол көбірек жасадық қой. 2300 адам болғаннан кейін, 1700 болғаннан кейін бірнеше участок әр поликлиникаларда ашылып жатыр. Сондықтан биыл одан да көп дәрігер керек. Бір участокта 3 медбике болу керек. Өкінішке орай ол әлі толық емес. Енді алдында ол болуға тиіс деп сенімдеміз. Жақсы, ендеше істеріңізде сәттілік тілейік. Алда үлкен жұмыс тұр. Сондықтан әлі де осы студияда сол жүйеге қатысты да ақпаратпен бөлісіп, талай кездесеміз деген ойдамын. Сізге келгеніңізге рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Нұрсұлтан қаласы нөмір 5-ші емхананың бас дәрігері Алтыншаш Дабылдина студиямызға келіп, шымды ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.